Айсұлу есімді әйел үшін өмірдегі ең үлкен бақыт ана болу еді. Ұлы Әділ дүниеге келгенде оның қуанышына шек болмады. Әділ 6 айда дүниеге келген әлсіз нәресте болса да, анасының шексіз махаббаты мен қамқорлығы оны өмірге қайта келгендей болды. Ол түн ұйқысын 4 бөліп, ұлының әр демін тыңдап, бесік жырымен әлдилейтін. Айсұлу Әділге ертегілер айтып, оның қиялы мен жүрегін жылы сөздермен толтыратын. Әр таң сайын Әділдің күлімсіреп оянғанын көргенде анасының жүрегі шаттыққа толатын. Әділ мектеп жасына жеткенде анасы оның барлық арманы орындалу үшін барын салды. Ол ұлын ең жақсы мектепке беріп, оның болашағы үшін ақшасын аямайтын. Әділдің оқу құралдары, киім-кешегі әрдайым жаңа әрі таза болатын. Айсұлу таңнан кешке дейін жұмыс істесе де, кешкісін ұлының сабағын қарап, онымен бірге ойнап отыратын. Әділдің туған күндері де ерекше болатын. Айсұлу әр жылы ұлының сүйікті тағамдарын әзірлеп, сыйлық дайындап, достарын туған күніне жинайтын. Оның жалғыз арманы ұлының бақытты болуы еді. Айсұлу жалғыз басты ана болды. Оның жолдасы Әділ 2 жаста болғанда тастап кеткен. Соған қарамастан, Айсұлу ешқашан ұлын әкесіз өскенін сездірмеді. Ол ұлына өмірде тек ең жақсы нәрселерді бергісі келетін. Бірақ әрине кейде шаршап, көзі жасқа толса да, ұлына оны көрсетпей күлімдеп жүретін. Анасы Әділге адамгершілік, адалдық, еңбекқорлық туралы үйрететін. Балам, ешқашан өтірік айтпа, ешкімді ренжітпе, ала жібін аттама деп жиі айтып отыратын. Жас өспірімдік шақта Әділ жайлап өзгере бастады. Ол сабаққа қызығушылық танытпай, достарының арасында көп уақыт өткізетін болды. Әділ өте ерке болып өсті. Анасы оны түсінуге тырысатын, бірақ ұлының суық мінезі оны кейде әрине ренжітетін. Бір күні Әділ анасының ақшасын ұрлап, оны ойын автоматтарына жұмсады. Айсұлу оған ұрыспады, тек көзі жасқа толып, «Балам, неге олай істейсің?» деп қана сұрады. Бірақ бұл Әділге әсер етпеді. Әділдің қатты өзгеруі 11 сыныптан басталды. Университетке түскен соң Әділ қалаға көшті. Бұл оның өміріндегі жаңа кезең еді. Бірақ бұл кезеңде де ол анасының үмітін ақтай қоймады. Ол жаман достар тауып, есірткі мен ішімдікке әуес бола бастады. Анасы мұны естіп, ауылдан қалаға көшіп келді. Ұлын көріп, оның өзгергенін, әлсіреп, жүдеп кеткенін көргенде жүрегі қанжылады. Бірақ ол ұлын құшақтап, «Балам, бәрі жақсы болады, мен сеніменмін», деді. Әділдің құмарлығы шектен шықты. Ол анасының зейнетақысын сұрап алып, оны ойынға жұмсады. Бір күні ұрыс кезінде ол анасына қол көтеріп ашуға берілді. Айсұлу үнсіз отырып, оның көздерінен жылағанның ізі көрінді. Бірақ ұлына деген махаббаты ешқашан өшпеді. Ол ұлына «Сен менен кешірім сұрау деудің орнына, саған не керек балам, саған қалай көмектесейін, мен сенің қасыңдамын» деуден басқа сөздер айтпайтын. Жылдар өтті. Әділ өзгермеді. Айсұлу қартая бастады. Бірақ оның жүрегі әлі де жас еді. Ол ұлының өзгеруін, жақсы адам болуын армандады. Бірақ денсаулығы әлсіреп, ауыр сырқатқа шалдықты. Әділ болса, бұл уақытта мүлде басқа әлемде өмір сүріп жатты. Анасының жағдайын түсінгісі де келмеді. Айсұлу төсек тартып қалды. Төсек тартып жатқанда ұлын соңғы рет көруге тілек білдірді. Әділ оның қасында аз уақыт болып, қайтадан есірткі мен ойынның соңынан кетті. Соңғы сәттерінде Айсұлу тек бір-ақ сөз айтты. «Балам, сенің бақытыңды көре алмадым, бірақ мен сені әрдайым сүйемін. Мен саған ризамын», деді. Анасы қайтыс болған соң, Әділ бір сәтке ойланды. Ол анасының үйіндегі бос бөлмелерді, төсегін, ескі альбомдарын көріп, көз жасын тоқтата алмады. Оның бар махаббаты мен қамқорлығы Әділдің жүрегіне ауыр жүк болып түсті. Бірақ ол өзінің тәуелділігін жеңе алмады. Әділдің өмірі сол қалпында жалғасты.
Ол есірткі мен құмар ойындардың құрсауында қалды. Анасының жоқтығы оның жүрегінде үңірейген бос орын қалдырды. Бірақ ол өмірдің қиындығымен күресуге күш таппады. Оның жалғыз жұбанышы анасының махаббатын еске алу болатын еді. Бірақ ол махаббат та енді оны құтқара алмайтын.